2, 1. Ассаламу алейкум, құрметті Шымкент қаласының тұрғындары. Бүгінгі мына трансформация 3.0 тренингке қош келдіңіздер. Қайырлы таң, қайырлы күн бәріңізге. Мінекей, жексенбі күні, демалыс күні, миымызды тазарту, жанымызды жаңарту мақсатында рухани бір келесі жаңа деңгейге өтемін, өсемін деп келген ниеттеріңізге бірінші Алла разы болсын. Әмин. Құдай қаласа, бүгін тренинг барысында маңызды-маңызды үш тақырыпты қамтимыз. Ол жалпы адамның маңызды үш ресурсы десек те болады. Ол бірінші денсаулықты құртатын ауру тақырыбы, яғни оны бұл блоктарды шешу. Екінші ақша, материалдық байлық. Үшінші бұл қарым-қатынас. Біздің өзімізбен, ер адаммен, әйел адаммен туыстық қарым-қатынасты дұрыстау, реттеу, тағы басқа. Міне осы үш маңызды бағыт біздің бір үш негізгі ресурсымыз болып табылады. Құдай қаласа, тренинг барысында именно осы үш нәрсені ұстап тұрған, сізді алға жылжытпай тұрған кедергілерді анықтап, трансформациялайсыздар деп ойлаймын кедергілерді. Және де жаңа бір белеске өтуге ықпал жасайды. Жақсы. Тренинг аты трансформация. Не үшін мынау? Ұлу ғой, көріп тұрғандарыңыз, иә? Ұлу. Не үшін ұлуды қойдым? Қарасаңыз, төрт аяқпен жүгіріп бара жатыр да. Негізінде ұлу ол өте, ол үшін қатты жылдамдық болғанымен, бірақ біз үшін өте жай баяу жүретін жәндік қой. Ал енді трансформация болғаннан кейін ода төрт аяқ пайда болады да, ұшады да. Сол сияқты біздің өмірімізде де кейбіреуімізде осындай процесс жайып отқан болса, трансформациядан кейін мүлдем басқаша өмірге көзқарас пайда болады Құдай қаласа. Мен кіммін? Тағы да қысқаша таныстырып өтейін. Алмас Ахан. Бірінші мамандығым ол экономист қаржыгер. Магистрмін. Педагог. Психосоматолог. Үйленгенмін. Үш балам бар. Осы өңірден боламын негізі. Жетісай, Винсовхоз деген жерлерден шығарсыздар. Сол жақта туып өскенмін. Кейін 2005-те Алматыға оқуға түстім. Сол жақта бітірдім. Кейін жұмыс жасадым. 5 университетте сабақ бердім. 2008-ден бастап колледжде сабақ бердім. Сөйтіп жаймен 2017-те жеке кәсіпкерлікті бастап, рухани жаңару деген өзін-өзін үздіксіз дамыту орталығын ашып, қазір командамызда міне 30-ға жуық адам бар. 13 мемлекеттен шәкірттеріміз бар. 5000-ға жуық болды. Құдайға шүкір. 2017-ден бастап біз тренингпен, курспен, онлайн, офлайн адамдардың ішкі ресурстарын ашуға, ішкі потенциалын ашуға ықпал жасап келеміз, көмектесіп келеміз былайша айтқанда. Осы үш негізгі бағыт бойынша денсаулық, қарым-қатынас и материалдық тұрғыда даму. Сонымен бірге бізде осы үшеуін қалыптастыратын рухани деңгей бар. Енді рухани байлықты да алып жүреміз. Ары қарай, енді маңызды нәрсе бұл түйсік. Түйсік деген не ол, не зат? Біреулеріңіз білесіздер, біреулеріңізді ең не зат қолда шығасыздар. Түйсік бұл интуиция, немесе бейсана дейміз, немесе подсознание деп жатамыз. Түйсік әлемнің кез келген нүктесінде болып жатқан жағдай туралы мәліметі бар. Енді ақпараттық деңгей жүйе десек те болады. Бәрімізде түйсік деңгейінде бір бірімізбен байланыстамыз. Біз бүкіл әлеммен байланыстамыз. Табиғатпен де, жануарлар әлемімен де, жермен де, балалар, туысқандар бәрімен түйсік деңгейінде байланыстамыз. Түйсік арқылы біз араласа аламыз негізінде, бірақ енді ол деңгейге жеткен жоқ шығармыз.
саламыз деңгейінде. Және де біздің ішкі түйсігіміз бізді әрдайым қауіп-қатерден қорғап отырады. Егер біз өмірімізге қоршаған ортаға зиян нәрсе істейтін болса, түйсік бізге белгі береді. Соның қарапайым белгісі ол ауру екен. Ауруды арқылы да белгі береді екен дейді. Немесе жолымызды жабу арқылы да белгі береді. Бізді керісінше бар деп айтады. Тағы басқа. Кейде мысалы айтады, ішкі жан дүниеміз бүгін мына жаққа бар ма? Немесе керісінше бар. Немесе бүгін мына кісі келістіресің деген секілді. Сол сіздің ішкі түйсігіңіз. Өзім осы түйсік арқылы бірінші гайморит ауруын емдедім. Одан кейін әкемнің грыжа ауруын емдедік. Бүгін әкем, жеңгем келіп отыр. Тұрып қойсаңыз. Вот. Сөйтіп жаймен адамдарды емдей бастадым да. Себепкермін ғой енді. Қалай емдедік? Түйсік арқылы біз сол ауруды тудырған себепті анықтаймыз. Қандай ой, эмоция тудырады? Қорқыныш, үрей, реніш, тағы басқа болуы мүмкін. Аха, енді қараңыз, түйсік, ол бір үлкен теңізде, мысалы кеме, бұл адам десек, адамды саналы түрде сол кемені басқарады, біздің санамыз басқарады, біздің денемізді, тәнімізді, бұл жерге келдіңіздер, саналы түрде шешім шығарып. Ал біздің санамыз майда-майда ұсақ түйек детальдарды басқара алмайды. Мысалы, жүрек соғысын, бүйрек жұмысын, сіздің ұйқыңызды, сіз саналы түрде айтпайсыз ғой, жүрегің минутына қанша соқ деп, оның барлығын сіздің ішкі түйсігіңіз басқарады и реттеп отырады. Қан айналымында сіздің ішкі түйсігіңіз реттеп отырады. Түйсік ол біздің психологиямыздың 94%-ын құрайды екен. Сана 6% құрайды. Сондықтан да бір сәтте 5-7 элементті ғана байқай аламыз. Қалған мыңдаған элементтерді біздің ішкі түйсігіміз алып отырады. Ары қарай, сана ол капитан, түйсік ол қызметкер. Түйсік ол құдай емес, мысалы қазір түйсігіне айтам, ол менің арманымды орындайды деген секілді. Да? Жоқ, ол сіздің қызметкеріңіз. Сізді, мысалы сана айтады, мен бұйрық беремін, мына жаққа жүземіз деп. И түйсік сол бұйрықты орындайды болды. Тіпті кейде біз аузымызға келген нәрсені айта салсақ, сіздің түйсігіңіз бұйрық деп қабылдайды да, и соны жүзеге асыруы мүмкін. Мысалы қандай сөздерді біз айтамыз жиі? Ауыз болса, ана балалар бұл нәрсені айтады. Балаңыз, кім баласы не болып жатыр дейді? Кедергі болып жатыр. Ой, бойында жатыр ғой. Сізге кіре алмай жатырмыз. Оның дауысқа тесіп кетіп отыр. Иә, балаңызды кішкене ұйықтатып не ұмытпады, күрісіп қойып емізіп па дегендей, балаңыздың түйсігінен шығып қазақ тілдеміз деген. Түйсік ол біздің қызметкеріміз, яғни солай қабылдаған дұрыс. Мен де қазір байқайсыздар. Енді біздің ішкі түйсігімізге 5 канал арқылы ақпарат келеді. 1-1-2-4-5. Түйсік арқылы біз 5 каналмен ақпарат жинаймыз. Біріншісі ол жады механизм. Бізде барлық ақпараттар түйсігімізде сақталады. Анау жақсы-жақтан тіпті анамыздың құрсағында жатқан кезде. И қазір мысалы мына балада жүр ғой ары бері, ол түсініп жатқан жоқ, бірақ оның түйсігі осы жердегі ақпараттарды қабылдап жатыр. И сіздің сөзіңізді сақтап алды.
Жақсы. Бірінші осы, одан кейін орталық нерв жүйесі арқылы тәннің барлық қызметтерін басқарады. Ми арқылы бүкіл дене мүшені басқарып отырады. Үшінші, рефлекс пен инстинкт. Ол да түйсікте. Кейбір ситуацияларда біз саналы түрде ойлап үлгермейміз. Сол кезде түйсік рефлексті қосады. Мысалы, машинамен басында жан-жаққа қарайсың, тормоз басасың, коробканы ауыстырасың, саналы түрде соны ойлап отырасың, қазір мынаны ауыстырам, сосын басам. Ал бір жылдан кейін оның бәрі автомат болып кетеді. Неге? Өйткені ол сананы толтырып тастайды. И ол түйсікке өтеді де авторежимге ауысады. Автомат түрде біз жаза бастаймыз. Автомат түрде бет жуамыз, қол жуамыз дегендей. Сосын инстинкт. Жер қимылдап жатыр, немесе от пайда болды, немесе қауіп пайда болды, инстинкт қосылады сізде. Қаш, немесе ор, немесе тыныштал деген секілді. Ол да инстинкт, ол да түйсігімізде орналасқан. Машинада әрекеттер, әдеттер. Күнде бір нәрсені жасай бергеннен кейін қалыпты нәрсе, басында қиын болып көрінген нәрсе, ол кейін әдетке айналып кетеді. Бір сөз бар ғой. Сенің тағдырың ол сенің әдетің деген. Біздің сол әдеттеріміз де түйсікте сақталады. Және біз, мысалы, 21 күн дейді, 90 күн деп жатады, жаңа әдетті қалыптастыру үшін. Сол жаңа әдет біздің ішкі түйсігімізге ену керек екен, содан кейін ғана біз оны әдет ретінде қолданады екенбіз. Ал санаға енгізгенмен, түйсікке енбесе, бәрібір де ол әдет ұмытылып кетеді. Келесі ойлар мен мінездің құрылуы, ол да ішкі түйсікте құрылады екен. Біздің кейбір ойларымыз ол түйсіктен келіп жатады. Мысалы, мен сіздерге қазір жағажай деп атайын, немесе теңіз деген кезде әрқайсымыз әртүрлі образ шығады. Біреуіміз күннің шуағында жатсыз, біреуіміз көлеңкеде жатсыз, біреуіміз күн шығып жатыр, біреуімізде күн батып жатыр, әркімде әрқалай. Яғни сол ой сіздің ішкі түйсігіңізден пайда болды да, көрдіңіз ба? Окей, ары қарай. Біздің ішкі түйсігімізде осындай папкілерге орналасады барлық ақпараттар. И сол папкілерді сақталады. Мысалы, және мұндай папкілер бізде өте көп. Ең бірінші еріксіз жайлы ақпаратты естіген кезде еркек деген папке сақталады. Мысалы, біз кішкентай баламыз, әкең осындай, немесе ағаң осындай, немесе кесілген ер адам жайлы ақпараттар айтылған кезде осы папке сақталады. Әйел жайлы, қыз жайлы ақпараттар да осы бөлек папке сақталады. Отбасы жайлы ақпараттар, ақша, кішкентай кезімізде ақша жайлы қандай ақпараттар жегесіздік, солардың барлығы осы папке сақталады.